қазақстанда электронды лотерея терминалдары жұмысы уақытша тоқтатылды бұл туралы туризм және спорт министрлігі хабарлады елімізде лотерея бизнесмен заңды түрде айналысатын сәтті жұлдыз операторығына. акционерлік қоғам ойынан түскен табыстың 10 пайызын отандық спорттың мен қазақстан халқына қоғамдық қорына аударып отыр қазір олардың да 5 мыңға жоқ лотоматик терминалы жұмысын тоқтатты отызыншы қаңтардан бастап біз бүкіл қазақстан бойынша мына лотерея терминалдарының қызметін тоқтаттық біз бұл енді сәтті жұлдыздың бұл шешімін толығымен уәкілетті орган ретінде қолдаймыз тоқта қызметі тоқтамағанына қарамастан қазіргі таңда заңсыз да лотерея терминалдары бар деген ақпарат бар бізде осыған орай біз азаматтарымызды осындай бір сақтық танытуға шақырып отырмыз